Басқыда ақпараттар, Қазалы ауданда қайырымды жандардың қолдауымен жалғызбасты ана баспаналы болды. Игі іске ұйытқы болған сауаптан құр қалмай қоры. Атымдай азаматтар бұған дейін екі отбасына пәтер кілтін табыстап, алты үйге көгілдір отын кіргізіп берген болатын. Енді міне Абай ауылының тұрғыны жалғызбасты ана Лаура Әмірова баспана алып берді. Төрт баласы бар ана енді қыстың көзі қырауда пәтер жағалап жүрмейді, жайлы әрі жылы үйде тұрады. Шарапаты мол шараға аудан әкімі Мұхтар Оразбаев пен ауыл ақсақалдары қатысып, берекелеске ұйытқы болып жүрген қайырымды жандарға алғысын айтты. Жігіттер, сіздердің дендерің сау болсын, отбастарың аман болсын. Мінекей, сіздер мына халықты қолдаватсыңдар. Сіздерді жаратушы қолдасын. Иә, Алла рахымын мол қылсын сіздерге. Мына істеріңнің жалғасы мол болсын. Дендерің сау болып, халықтың алғысын ала беріңдер. Мұхтар балам, мінекей, жақсы істің басында жүрсіз. Ел үшін қызмет істеп жатсыз. Алла осы игілікті ісіңіздің жемісін көре беріңіз, жақсылығын көре беріңіз.